Армысыздар, қадірменді көрермен, эфирде бүгінгі күннің қорытынды жаңалықтары. Студияда мен Ершат Жаскелеңұлы, алдымен назарларыңызға бүгінгі жаңалықтар аңдатпасын ұсынамыз. 4-ші мұнай өңдеу зауыты салынбайды. Энергетика министрлігінен экологияны бөліп алу мүмкін бе? Қанат Бозымбаевтың саясат сахнасындағы салмағын сақтап қалуының сыры неде? Қоғамдық көліктердің мәселесі қашан дұрысталады? Мемлекет бөліп отырған субсидия сапаны жақсартуға көмектесе ме? Батыс жұрты белгілі жазушы Хамза Есенжановтың 110 жылдығын атап өтті. Жаңалықтарымызға толығырақ тоқтала кетсек. Ұлттық экономика министріне делдалдардан құтылуға кеңес берілді. Бүгін парламент мәжілісінде кейбір заңнамалық актілеріне бизнес ортаны дамыту және сауда қызметін реттеу мәселелері бойынша өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы заң жобасы бірінші оқылымда қаралды. Жобаны талқылау барысында палата төрағасы Нұрлан Нығматулин заң жобасын әзірлеуде атүсті қарайтын министрлерді сынады. Ұлттық экономика министрлігі әзірлеген заң жобасында қазақстандық тауарларды таңбалау мен зат белгі тапсыру бойынша орталықтар құру ұсынылған. Алайда дәл осы заң жобасымен таңбалау мен зат белгі жапсыру функциясын атқаратын бірыңғай оператор құру көзделіп отыр. Парламент мәжілісінің осы жылдағы соңғы жалпы отырысында бизнес ортаны дамыту және сауда қызметін реттеу мәселелері бойынша заң жобасы әбден сыналды. Ұлттық экономика министрлігі әзірлеген заң жобасында қазақстандық тауарларды таңбалау мен зат белгі жабыстыру бойынша орталықтар құру ұсынылған. Дәл осы функцияны атқаратын бірыңғай оператор құруда көзделіп отыр. Алайда орталықтар құру бұл кәсіпкерлерден ақша сыпыратын делдалдар жұмысын енгізу үшін жасалып отыр, деп сынады спикер. Но неужели, коллеги, вам не очевидно, что это лишнее промежуточное звено. Мы с вами создаем посредника. Әріптестер, бұл орталықтардың артық екенін көрініп тұр емес пе? Сіздер делдал құруды ұсынып отырсыздар. Тимур Мұратұлы мұның жекеменшік компаниялар болатынын айтты. Олар кәсіпкерлерден тек ақша жинаумен айналысатыны анық қой. Әбден ашуына мінген төраға таңбалы орталықтарын құруға қатысты Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасының позициясын сұрады. Бұл орайда палата өкілі Елдос Рамазанов таңбалы функциясын бірыңғай оператор орындай алатын болса, онда бұл норманы алып тастауға болады, деп шықты. Мұны министрде қолдап шыға келді. Не обязательно этот вопрос внимательно изучим. Бірыңғай оператор болса, біз артық делдалдарды алып тастаймыз, әрине. Позициясын жылдам өзгерткен министр Сүлейменовті төраға тағы да сын қалды. Быстро. Вообще иногда складывается такое впечатление, что когда вы готовите у себя в правительстве законопроекты, вы извините, коллеги, вы глубоко не погружаетесь в него. Кейде менде мынадай ой қалыптасады. Сіздер үкіметте заң жобасын әзірлегенде мәселеге терең бойламайсыздар. Тек парламент заң жобасын жұмысқа қабылдап, депутаттар түзету енгізу керектігін айтқанда ғана лезде өзгеріп сала бересіздер. Құдды болидтің шығнасын жүріп бара жатып ауыстыратын формула бір шабандоздар секілді. Парламентке келіп алып, өздеріңіз әзірлеген заң жобасына түзету енгізіп, пысықтайсыздар. Бұл сіздердің жұмысқа атүсті қарайтындарыңызды көрсетіп отыр. Егерек мәжіліске келсе, сөз естімей кетпейтін экономика министрі бұл жолы да аман шықпады. Ал бизнес ортаны дамыту және сауда қызметін реттеу мәселелері бойынша өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы заң жобасын екінші оқылымда қабылдауда жоғарыда айтылған делдал мәселесі шешімін табуы мүмкін. Депутаттар заң жобасында бірыңғай операторға қойылатын талаптарды бекітіп, артық делдалдарды алып тастау қажет, деп нүкте қойды. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК қыркүйек телеарнасы, Астанадан. 4-ші мұнай өңдеу зауыты салынбайды. Энергетика министрлігінен экологияны бөліп алу мүмкін бе? Қанат Бозымбаевтың саясат сахнасындағы салмағын сақтап қалуының сыры неде? Бүгін орталық коммуникациялар қызметінде өткен брифингте энергетика министрі Қанат Бозымбаев журналистермен кездесіп, жылды қорытындылап толассыз қойылған сұрақтарға жауап берді. Энергетика министрі бүгін ағынан жарылып сұхбат берді. Жылды қорытындылап атқарған жұмыстарын баяндап шыққан соң сұрақ жауаптың кезегі келді. Жылдар бойы жүріп өтпеген 4-ші мұнай өңдеу зауыты салынбайтын болды. 4-ші МПЗ пока строится не будет. Точка. 4-ші мұнай өңдеуші зауыты әзірге салынбайды. Неге? Себебі Қазмұнайгаз екі әлемдік компанияны тартты. Энергетика министрлігі басқарып отырған жұмыс тобының жетекшілігімен бізге жүргізілген модернизацияның арқасында нақты 26-2027 жылға дейін жақсы қор бар екенін жөнінде есеп берді. Егер біз коммуналдық көлік пен басқа да көлік түрлерін газдандырсақ, онда бұл бізге дизель отыны бойынша 400-500 мың тоннаға дейін үнемдеу береді. 2030 жылға дейін ішкі нарыққа арналған жаңа қуаттылықтар қажет болмайды.
Министрдің айтуынша, ішкі нарықта негізгі мұнай өнімдерін тұтыну 1,5 миллион тоннаға жеткен уақытта ғана жаңа мұнай өңдеу зауытын салуға болады. Алайда ол 5 жылдан кейінгі мәселе. Сондай-ақ Қазақстан жөндеуден өткен 3 мұнай өңдеу зауытының күшімен көрші Қырғызстанға бензин тасымалдауды жаңа жылдан бастамақ. Қырғызстандан осы бір апта бұрын наконец жауап келді. Жалпы олардың редакциясы дұрыс. Біз оны осы аптада немесе бірінші 10 күндік, қаңтардың 10 күндікте оны қазір тиісті органдармен келісім алсақ, қол қойса, осы февраль айынан бастап экспортты құдай қаласа Қырғызстанға бастаймыз. Энергетика министрлігі бүгінде екі саланы қатар басқарып отыр. Яғни бір қолымен энергия көзін өңдейтін алып зауыттар салып, мұнай газ өндіріп қоршаған ортаны ластап отырса, екінші қолымен экологияны қорғауда. Екі қайықтың басын ұстаған министрлікті екіге бөлу мәселесі қалай шешілмек? Бұл орайда министр қауқарсыз екенін айтты. Екінші сұраққа жауап бере алмаймын, өйткені бұл мәселе менің құзыретіме жатпайды. Білесіз, кім осындай шешімдерді қабылдайтын болады. Сондықтан мен оған жауап бере алмаймын. Осы жыл министр Бозымбаев үшін оңай болған жоқ. Үш бірдей орынбасары сыбайлас жемқорлық пен парақорлыққа қатысты күдікті болып қамауда отыр. Министр елбасынан да жанар жағармай тапшылығы үшін сөгісте алды. Бірақ оның саяси сахнада салмағына зиян келген емес. Мұның сырын өзінен сұраған тілшілерге Бозымбаев 100 келі салмағымның арқасында шығар деп әзілдеді. Когда вы спрашиваете мужчину, в чем ваша сила, я хочу сказать, я больше 100 килограмм вес, может быть, поэтому какая-то сила. Это я так пошутил. Күшің неде деп сұрасаңыз, 100 келіден астам салмағым бар екенін айтқым келеді. Бәлкім саяси салмағымның себебі осы шығар. Қалжыңдаймын. Жалпы айтарым, ең бастысы ешқандай қиындықтарға қарамастан жұмыс істеп, нәтижелерге қол жеткізіп, күнделікті стратегиялық шешім қабылдау керек. Кейде шешімдер белгілі бір деңгейде қате болуы да мүмкін. Әдетте қабағы ашылмайтын энергетика министрі бүгін журналистердің әрқилы сұрақтарына жауап беріп жатты. Ал министрліктің жылды жемісті аяқта отырғанын қол астында қызметкерлерінің нағыз мамандығының арқасында деп ағынан жарылды. Айтпақшы, Бозымбаев егер премьер-министр жіберсе, жаңа жылды жыл жаққа бару қарсы алғысы келетінін де айтып қалды. Егер жіберсе, мүмкін басқа жерге баратын шығар. Бірақ ол кезде билет болады ма, болмайды ма, белгісіз. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК Қыркүйек телеарнасы, Астанадан. Қоғамдық көліктер қызметі үшін мемлекет демеу қаржы бөледі. Десе де таңның атысы, күннің батысы бір-бірімен қақтығысып, жолаушыларға таласып, нәтижесінде жол көлік оқиғаларына тап болып жатады. Бұл сұрақтарды арна тілшілері жауапты сала мамандарына жолдап көрді. Толығырақ алдағы сюжеттен білейік. Әсірсе таңғы уақыт пен кешкі жұмыстан қайтар кезде қоғамдық көліктер желмен жарысып, бір-бірінен оза шабатынын бәріміз де білеміз. Мұндай жағдайлардың соңы бір емес бірнеше мәрте қайғылы жағдаймен аяқталғаны дайын. Осы орайда құзыретті сала өкілдері жыл сайын қоғамдық көліктер қызмет үшін мемлекеттен демеу қаржы бөлінетінін, тіпті қазынадан биылғы жылы өткен уақыттарға қарағанда 4 есе көп қомақты ақы бөлінгендігін айтады. Мәселен, 2017 жылы қоғамдық көліктер қызметін жандандыру мақсатында 38 миллион теңге бөлінсе, биылғы жылы 169 миллион теңге қаржы қарастырылды. Сонымен қатар, биыл бірнеше бағыттағы маршруттар жаңартылып, су жаңа қоғамдық көліктер қызметіне кірісті. Қосымша 4 бағыттағы маршруттарға электронды төлем карталары енгізілді. Алдағы жылы да қоғамдық көліктер қызметі жанданатын болады. Ал жоғарыда көтерілген мәселені Орал Техсервис жауапкершілігі шектеулі серіктестігі мамандары да жоққа шығармайды. Тұрғындардың қоғамдық көлік қызметін тұтынатын уақыттарында жолаушыға талас болатынын да тілге тиек етті. Бұл мәселені теріске шығармаймын. Қай қоғамдық көлік иесі болмасын, ақша тапқысы келеді. Бұл мәселе жолдар жөндеу жұмыстарына байланысты туындап отыр. Мәселен, көпірдің жабылуына байланысты 13 пен 35 қоғамдық көлік бірдей бағытта қатынап жүр. Бұрын олар екі бағытта қызмет еткен болатын. Сондықтан жолаушыға талас болуда. Алдағы уақытта бұл мәселе шешіледі деп ойлаймын. Ал субсидияға келер болсақ, биыл 15 қоғамдық көлік жарамсыз деп танылды. Ол бізге қосымша 18 миллион теңгеге шығына келді. Және мемлекетке 31 миллион теңге салық төлейтін боламыз. Қоғамдық көліктердің жұмысын жақсарту мақсатында алда әлі талай жұмыстар атқарыла бермек. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жаупар, Александр Грабарев, ТДК Қыркүйек телеарнасы. Жайықтың бойын бойлай қоныстанған батыс жұрты Хамза Есенжановты ұлықтады. Тірісінде халық жау атанып, қудалауға ұшыраған Ақжайық трилогиясының авторы Хамза Есенжанов Ақжайықтар үшін ыстық.
Бір ғана роман арқылы осыншама танымалдыққа ие болған жазушының тағдыр жолы жеңіл болды деуге келмейді. Бірақ өр рухты жазушы тағдырына мойымай, ел үшін құнды дүниелер жазудан шалықпады. Биыл осы ұлы жазушының туғанына 110 жыл толып отыр. Ақынның торқалы тойына қатысып келген арна тілшісі тақырыпты жалғастырып берсін. Әдебиет әлемінде Ақжайық трилогиясы арқылы ойып орын алған Хамза Есенжанов Батыс Қазақстан облысы Сарыөмір ауылының тумасы. Аядай ауылдан шығып күллі Қазақстанды бағындырған заңғар жазушыны еске алу шарасы осы жазушының өз ауылында ұйымдастырылды. Жер-жерден жиналған жазушылар, ақындар алдымен жазушының басына тағзым етіп гүл шоқтарын қойды. Жазушының ауылы Шалқар көлінің жағасында, телегей теңізге телініп жүрген осы көлдің жағасында туып өскен жазушының шабыты да теңіздей терең еді, деді Хамза Есенжановтың шығармашылығымен таныс жандар. Зиялы қауым өкілдері мен Батыс Қазақстан облыс әкімінің орынбасары Ғабидалы Оспанқұлов бұдан әрі жазушының өмір жолы мен шығармашылығынан сыр шертетін мектеп жанындағы мұражайдың жұмысымен танысты. Бұл жерде жазушының кітаптары, жазушы туралы естеліктер мен көзі тірісінде тұтынған заттары қойылған. Бұл мұражайда Хамза атамыздың тұтынған заттары, ол кісіге арнап қойылған қолтаңбалар, ол кісіге берілген қолтаңбалар, қолжазбалар, сонымен қатар ұлы Алихан мен келіні Дина табыстаған тұтынған заттар қойылған. Туған ауылдың бәсі қашанда биік. Бүгін жазушының дәл туған күнінде Хамза Есенжанов атын емдеген мектепте шарадан тыс қалмады. Бұл мектепке жазушы Хамза Есенжановтың есімі 1975 жылы берілген. Қазір бұл жерде балалар жазушы атына лайық боламыз деп білім алып жатыр. Шалқар жағасында орналасқан осы бір шағын мектеп жазушы атымен аталады. Бұл мектепте оқитын бүлдіршіндер ел ертеңі. Олар жазушы атына сын тимейтіндей білім алып, ел азаматы болсақ дейді. Бұл мектепте қазір уақытта 270 оқушы білім алуда, 50 мұғалім жаңағы ұстаздық қызмет атқаруда. Енді өздеріңіз білесіздер, биылғы жыл біз Хамза Есенжановтың 110 жылдығын үлкен облыс көлемінде мерейтой өткізіп отырық. Соған байланысты біздің мектепте де өзіміздің жаңағы жоспарымыз сәйкес үлкен шаралар өтуде. Хамза Есенжановтың 110 жылдығы негізінен облыс көлемінде тойланып, аталып өтіліп жатыр. Тек бүгінгі түйін шараны әдейі жазушының туған жерінде ұйымдастырған. Осы күні Сарыөмір ауылдық мәдениет үйінде жазушы Хамза Есенжанов атындағы кабинет ашылды. Бұл кабинетте ақынның шығармашылығынан жан дүниесінен хабар беретін дүниелер қойылған. Ақынның жұмыс үстелін де осы жерден көруге болады. Әдебиет әлемінде өзіндік орны бар зиялы қауым өкілдері бұл күні Хамза Есенжанов туралы естеліктер айтты. Мәдениет үйінде бас қосқан жергілікті тұрғындар мен ақын-жазушылар тағдырлы жазушының шығармашылығы туралы сөз қозғады. Кешке қатысқан Батыс Қазақстан облыс әкімінің орынбасары Ғабидолла Оспанқұлов бүгінгі кешті былай деп қорытындылады. Есенжановтың дәл туған күнінде осы ауданда кездесіп отырмыз. Осы жылдың басынан алаш еліне өзінің ақжайығымен есім қалған атамыз арнап үлкен ауқымды шаралар аталып өтілді. Соның арасында мына рухани жаңғыру бағдарламасының аясында мәдени шараларымыз аудан көлемінде де қаламызда да атап өтілді. Соның ішінде мына Подстёпный елінде біз үлкен бюст орнатып сол жерге тағзым етілді. Мәдениет үйінде Батыс Қазақстан облысы қазақ драма театрының ұжымы Хамза Есенжановтың өміріне сыр шертетін қойылым қойды. Қойылым барысында жазушының қилы тағдыры, махаббатқа адал жары туралы айтылды. Ал түстен кейін айтыс ақындары Хамза Есенжановты жырға қосты. Жанат Көшкінбай, Мирват Жақпаров, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы. Орал қаласының әкімдігі қыруар қаржы жұмсалып ұйымдастырылатын мерекелік кештен бас тартты. Оның орнына әкімдік қызметкерлері мүмкіндігі шектеулі бүлдіршіндерге арналған мерекелік көңіл күй сыйлауды жөн деп тапқан. Қайырымдылық шарасына 70 шақты балақай қатысты. Мүмкіндігі шектеулі бүлдіршіндердің қоғамда өз орнын тауып, олардың ем-домына көмектесіп жүрген Бәйтерек қоғамдық қорында 75 бүлдіршін бар, олардың дені күрделі кеселге шалдыққан. Бүлдіршіндер әрбір мерекені асыға күтеді десек те, жаңа жылдың алатын орны ерекше. Бәйтеректің мамандары әртүрлі костюм киінген, аяз ата жаңағы ақша қар сияқты жаңағы киімдерін киіп, балалармен қазір әртүрлі шағын ойындар ұйымдастырады, ата-аналар өнерін көрсетеді, сыйлықтар сыйлайды. Бүгін бізде қонақта жаңағы қалалық әкім келеді. Әрине, біздің Бәйтеректің балдарына арнаған өзіміздің жаңағы арнап әзірлеген сыйлықтарымыз бар. Олардан бөлек әкім біздер балаларымызға тағы да бір сыйлықтар тәттілерін сыйлайды деп үміттенеміз. Қамкөңіл жандарға арналған мерекеге атсалысу үшін келген меймандардың қарасы қалың. Жаңа жылдық кешті ұйымдастырудан бас тартқан қалалық әкімдіктің қызметкерлері шаһар басшысының құттықтауымен тәтті сыйын ала келді. От имени акима города Уральска
Сіздерді жаңа жыл мерекесімен құттықтаймын. Биылғы жылы қалалық әкімдіктің қызметкерлері мерекелік кешті ұйымдастырудан бас тартты. Оның орнына біздер көп балалы, әлеуметтік аз қамтылған және мүмкіндігі шектеулі бүлдіршіндерді қуантқымыз келді. Бізге бұл істе кәсіпкерлер көп көмектесуде. Бірінші кезекте біздер балаларды тәрбиелеп отырған ата-аналарға алғыс айтқымыз келеді. Қоғамдық қордың өкілдері бүлдіршіндерге арналған мерекелік сценарийді дайындапты, бірақ бүгінгі кеште балалар мен олардың ата-аналары дайындаған мерекелік нөмірлерге басымдық берілмек. Ажар Хамитова, Ербол Аманжин, Рустам Жумашев, ТДК Грек телеарнасы. Өндірістік жабдықтау кәсіпорны Серік жауапкершіліктеулі серіктестігі жаңа жыл мерекесі қарсаңында кәсіпорын қызметкерлерінің балаларына көтеріңкі көңіл күй сыйлап қуанышқа бөледі. Мамами мейрамханасында ұйымдастырылған бүлдіршіндерге арналған көңілді де таңғажайып ертегі кеші тосын сыйға толы болды. Балалар үшін арнайы дайындалған мейрамхана алаңында балдырғандарға жайлы жағдай жасалған. Бұл күні бүлдіршіндер ғажайыптар еліне сапар шегіп, ертегі кейіпкерлерімен кездесті. Жаңа жылға арналған ертегіні аниматорлар шебер ойнап шықты. Келе жатырған баршаларыңызды жаңа жылдарыңызбен құттықтаймын. Бұл керемет шырша біздің балапандарымызға арналып отыр. Ұйым басшысына көп-көп рахмет айтқымызды келеді. Мерекелік думанды тамашылауға жиналған балғындардың киімдері де өте ерекше. Әсем безендірілген шыршаны айнала би билеп, әндеткен балалардың қуанышында шек жоқ. Ата-аналар да кәсіпорын басшылығына дән риза. Көңіл күй өте керемет, жаңа жылдық. Әрдайым жыл сайын осы PSP Серік кәсіпорны балаларға, үлкендерге осындай мереке ұйымдастырады. Өте қуаныштымыз. Келе жатқан жаңа жылдарыңызбен. Ең бастысы бүгінгі кеште балғындардың жүздеріне күлкі үйіріліп, мерекені есте қаларлықтай өткізді. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК Қыркүйек телеарнасы. Мечта дүкендер желісі жаңа жылдық жеңілдіктер науқан жариялайды. Аталмыш науқан биылғы жылы қорытындыланбақ. Мерекеге ет жақын бауырларыңыз бен тума туысқандарыңызды сапалы сыйлықпен қуантуға асығыңыздар. Науқаннан қапы қалмайық. Жаңа жыл жақындаған сайын тума туысқандарымыз бен балаларға сыйлық іздеп біраз табалдырықты тоздыратын жайымыз бар. Дүкен сөрелеріндегі бағалар да мейрам жақындаған тұста қымбатта біраз қалтаны қағатына жасырын емес. Осы орайда оралдықтардың көңілінен шығып тамаша тарту жасап жүрген мешта дүкендер желісі жаңа жылдық жеңілдіктер науқанын жариялайды. Науқан 1998-нен басталып 31 аралығында болмақ. Арзан баға барлық тауарға арналған. Соңғы үлгідегі телефон, компьютер, теледидар, кір жуатын машина мен ас үйге қажетті техниканы қалтаңызға салмақ салмай сатып алу мүмкіндігінен қапы қалмаңыздар. Уважаемые жители и гости города. Құрметті Орал қаласының тұрғындары мен қонақтары, мешта дүкендер желісі сіздерді жаңа жылмен құттықтайды. Жаңа жылға орай біздер 4 күн бойы жеңілдіктер науқанын ұйымдастырамыз. Науқан 1998-нің 28-і мен 31-і аралығында болып өтпек. Қапы қалмаңыздар. Біз сіздерді асыға күтеміз. Мечта дүкендер желісі сіздерді Құрманғазы көшесі 69 мекенжайында орналасқан Азизі сауда үйі мен Сырымдатов 11 мекенжайында асыға күтеді. Мечта ұйымдастырған 2018 жылды қорытындылайтын жеңілдіктер акциясынан қапы қалмаңыздар. Қадірмен дағайын, осымен бүгінге түскен жаңалықтар легі тәмамдалды. Қаперлеріңізге сала кетейік, біздің жаңалықтарымызды әрдайымда www.tdk42.kz сайтынан, немесе Instagram, Facebook, YouTube желілерінен толықтай біле аласыздар. Айтар әңгімеміз салмақты, ұрпағымыз сауатты болғай, тек жақсы жаңалықтарда жүздескен шағайын. Ақпараттық жаңалықтардың бас серіктестігі Бипек автокомпаниясы. Бипек автокомпаниясы сіздің автокөлігіңізді жаңаға алмастыру үшін бірегей бағдарламасына да. Trade-in бұл ыңғайлы. Сіздің көлігіңіз тегін бағаланады. Кез келген автомобиль өндірісін жылына, марксына немесе моделіне қарамастан алмастыру қарастырылады. Алмастыру кезінде сіз жаңа автокөлікке 1,5 миллион теңгеге дейін жеңілдік аласыз. Жеңілдік таңдалған марка мен модельге байланысты. Толық ақпарат 2200 телефон арқылы. Айының демеушесі Дом Жалюзи дүкені. Дом Жалюзи, біз сіздің терезеңіздің көркін келтіреміз. Мекен жайымыз Орал қаласы Евразия даңғылы 87, қалалық әскери комиссариатқа қарама қарсы. Телефон 8-7112-26-94-42.
Ауа райының демеушесі Дом жалюзи дүкені. Дом жалюзи, біз сіздің терезеңіздің көркін келтіреміз. Мекен жайымыз Орал қаласы Евразия даңғылы 87, қалалық әскери комиссариатқа қарама қарсы. Телефон 8 7112 26 94 42.